Сәлем алейкум, достар. Бүгін біз хит-орамалды оқудың да бір өте керемет, өте оңай әдісін тоқитын боламыз. Бұл әдіспен сіздер хит-орамалды тоқсаңыздар да болады, немесе шаль тоқсаңыздар да болады. Бізге ең алдымен осында бір жіптер қажет. Ярнат этаменнің осы жібі қажет. 30 грамм, 180 метр акриль. Қараңыздар, мен осы түсінен осы бір орамалға осы жіптің үшеуі кететін болады. Және бізге тағы да крючок қажет. Мен осы крючокпен тоқиым. Егерде сіздер жалпы 2,5-3 мм-лік крючокты қолдансаңыздар болады. Ең алдымен осылай кішкентай қылып круг жасаймыз. Кішкентай круг жасаңыз болады. Сосын ішінен осылай жіпті аламыз да 7 сақина тоқимыз. 1, 2, 3. Үшеуі мына стойка дейді ғой. Бірінші бағанымыз ретінде болады үшеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Бұл арасы. Барлығы 7 сақина болады. Енді столбиксына кетіп жасайтын боламыз. Осы дөңгелектің ішіне жасайтын боламыз. Осылай ұстап тұрып. Қараңыздар. Сосын 3 сақина тоқиымыз. Тағы осының ішіне тағы бір баған тоқиымыз. Сонда бізде мына екі ортасы болады. Тағы 4 сақина тоқиымыз. Осы жерге тағы бір баған жасайтын боламыз. Енді мынаны төмен қарай тартамыз. Осындай болып шығады. Сосын біз жоғары қарай 3 сақина тоқимызды айналдырамыз. Мынаның ішіне 5 бағанын тоқимыз. Мынамен 6 болады. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-ншісі, 5-ншісі. 5 столбиксына кетіп жасаймыз. Ортасына сол бесіне кедаймен қосамыз. Ене кішкентай бағанымен қосамыз. Ал мына жерге тағы 5 баған тоқимыз. Үшіншісі, төртіншісі, және 5-ншісі. Енді қараңыздар. 1, 2, 3 қой. Үшіншісіне аламызды. Соңғы бағанымызды үшіншіне тоқимыз. Енді 1, 2, 3, 7 баға тоқимыз. 7 сақина тоқитын боламыз. Кешіріп өтінем. 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7 сақина тоқимызда. Қараңыздар. Айналдырамыз. Мұнадан кейінгі, мұнаған біз столбик безіне кедемен қосамыз. Сосын 3 сақина тоқимызда. Мұнадан бір ондасып кетеміз. Келесіде тоқитын боламыз. Тағы да 3 сақина тоқиымыз. Сосын столбиксына кетіп тоқитын боламыз. Енді дәл ортасы бар емес пе? Столбик безіне кетіп тоққан жеріміз. Осы жерге бірінші бағанымызды 3 сақина тоқиымында тағы осы бағанды тағы сол жерге тоқитын боламыз. Қараңыздар. Енді 3 сақина тоқиым. Бірін тастап кетемін, келесіне тоқитын боламын. 2, 3-ін тоқимын тағы да. Тағы кейінгісіне тоқитын боламын да. Тағы да 3 сақина тоқимын да. Қараңыздар, мынаның үшіншісі бар ма? Соған столбиксына кетім, яғни бағанымен бірге тоқитын боламыз. Бізде осындай болып шығады. Енді қараңыздар. Тағы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-сін тоқимыз да. Мынаның дәл ортасына. Осылай столбик безіне кедемен қосып шығамыз. 3 сақина тоқиымыз. Мынаның арасына. 3 сақина тоқиымыз. Мынаның арасына тоқиымыз.
тағы да 3 сақинат оқиымыз. Тағы да 3 сақинат оқиымыз да. Әне, соңына дейін 3 сақинат осылай оқиымыз. 3 сақинат. Ортасына 1, 2, 3. Мәйқа тоқиымыз да. Тағы да 3 сақинат тоқиымыз да. Наны қараңыз 3-ші сақинадан кейінгісіне. Мынау 3-ші сақинасы. Соған топиксына кейін тоқиымыз. Енді тағы да 7 баған тоқиымыз да. Осыны тағы қайталаймыз, бірақ ортасына келгенде. Қараңыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тоқиымыз. Яғни сонда мынандай үш сақиналарды үш қатарына, бірінші қатарына, екінші қатарына, үшінші қатар тоқимыз. Үш қатар тоқимыз. Столбик безін әкетамен қосамыз. Үсін тағы үш сақина тоқимыз да. Мына жерге қосамыз. Тағы үш сақина тоқимыз. Тағы үш сақина. Енді ортасына келген кезде, қараңыз, мына жерге келген кезде үш сақина тоқимыз. Столбиксына келдім жасайтын боламыз да осы жерге. Мынандай жасадық қой, сондай жасайтын боламыз. 1, 2, 3. Үшіншісі. 1, 2, 3. Қараңыздар. Енді тағы да үш сақина тоқиым. Мына жерге қосам. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Енді үш сақина тоқиымында. 1, 2, 3. Үшіншісінен, 1, 2, үшіншісіне столбиксына кетпен осылай қосамыз. Енді қараңыз, тек үш сақина тоқимыз. Қараңыздар, мен сіздерге түсіндірейін. Міне. Мынау 5 сақина, 5 баған тоқыдық қой. Содан кейін міне, бірінші жол, екінші жол, үшінші жол ғой. Үш жол всегда осындай болып тоқылады. Қараңыздар. Үш жол міне осындай болып тоқылады. Мынандай зат тоққаннан кейін, міне бағандар тоққаннан кейін үш жол болады. Қазір енді бағандар тоқимыз ғой. Тағы да үш жол осындай болып тоқимыз. Бізде узор осындай болып қайталана береді. Узор өте оңай, сіздерге түсінікті. Ешқандай қиындығы жоқ. Енді қараңыздар. Мынау бірінші баған. Бұл бағаннан бөлек біз қазір тағы 7 баған қойқытын боламыз. Не? Ой, кешірім өтінем, 5 баған қойқытын боламыз. Бірінші баған, екінші баған. Баған, үшінші баған. Төртіншісі және де бесіншісі. Енді міне бесіншісін тоқыдық қой. Міне келесі мына осы жерге столбик безін әкетамен қосатын боламыз. Сосын тағы мына жерге 5 баған тоқитын боламыз. Біріншісі, екіншісі, міне үшіншісі, төртіншісі және де бесіншісі. Мына жерге столбик безін әкетамен қосамыз. Міне барлық жерге осылай 5 бағаннан тоқып шығатын боламыз. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі. Міне енді мына жерге дәл ортасына столбик безін әкетамен қосамыз. Ал мына жерге міне осылай 1, 2, 3, төртіншісі, бесіншісін тоқимыз. Мына жерге столбик безін әкетамен қосамыз. Және соңына дейін осылай тоқып шығасыздар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Енді мына жерге
қарағанда осылай 5 бағанды тоқтатын боламыз. 1-2 1-2 2-2 3-2 4-2 5-2 Сосын, не 6-2 1-2-3 Мен 3-2 ол. Қалғырақ қоп алайын. 2 Сонда қараңыздар. Сізге түсіндіріп жіберейін. Мына 2-7 бізде қарасаңыздар 6 бағанан тұрады. Мына жерде біз 3 сақина алдық қой. 3 сақина 5 баған. Сонда бізде барлығы 6 баған. Мына 2-7 6 бағаннан болса, мыналар 5 бағаннан болып тұрады. Сосын қарасаңыздар, міне, мына 3 сақиналармен жасалған 3 жол болады. Міне, мынадан кейін 3 жол тоқимыз сақиналармен бірге. Сосын осылай бағандар тоқимыз. 3 жол тоқимыз, бағандар тоқимыз. Міне, осылай болады узор. Бірақ общий барлы біткеннен кейін өте әдем болып тұрады. Қараңыздар, уже жаңағы мен екіншісі қатарды бар ғой, тоқып бітірдім. Міне, үшінші қатардың міне осылай 3-3-тен тоқып келдім ғой. Сол жерге дейін әкелдім. Жерге дейін әкелдім. Мен ортасын көрсетейін деп отырмын. Ортасы міне нау бар ғой астындағы. Мына бізге қараңыз, түсіндіріп жіберейін. 3 қатар болады ғой. Мына жерде мына тоқпаған 3 қатар. Бірінші қатар мынандай болады. Екінші қатар 3-3-тен сақиналар болып кетеді. Үшінші қатар бар ғой. Үшінші қатары табусындай болады. Сонда қараңыздар, бізде бар жоғы 4 қатар болады. Бірінші қатар, міне мынау, мысалы мынау міне мынау бірінші қатар ғой. Екінші қатар, үшінші қатар, тағы да бір сақиналар тұрған, міне мына 4-ші қатар. Сонда бізде тоқылатын 4 қатар бар ғой. Сол 4 қатар орамалды соңына дейін қайталана береді. Енді тағы 3 сақина тоқимыз да, міне дәл ортасына. 1, 2, 3. Дәл ортасына тағы баған тоқимыз. 2 бағанды бір жерге. Ортасында 3 сақинасы бар. Енді жаңағыдай 3 сақинаны тоқи бересіздер. Міне, бір оң мына жерге қараңыздар. 1, 2, 3. Соңына дейін тоқисыздар солай. Ортасы міне осындай болады. Достар, қараңыздар, егер сіз орамалды деп міне көрсетіп отқан менің әдісім бар ғой, сонымен моншақсыз тоқи берсеңіздер болады. Өздеріңіз білесіздер, егер кішкене мынаған әр беріп әдемі қылғым келеді десеңіздер, міне осындай бір өзіңіз қалаға бір моншақты аласыз. Мен мына жерде ақ моншақты алдым. Міне енді қараңыздар, сосын бізге енді крючок қажет. Бұл бисерге арналған крючок. Міне қараңыздар, міне өз осында кішкентай, міне жақыннан көрінбей тұр. Міне осы крючок қажет. Міне осылай көрсетейін. Қазір мен сізге көрсететін боламын. Міне моншақтарды асып шығарайын. Міне енді қараңыздар, мен моншақты міне тек осы жерге, осы жері бар ғой, міне бес бағаннан тоқитын жерім, тек сол жерге қоямын. Қалған жерлерге моншақты қоймайын. Міне енді біз міне 3 міне 3 қатар бар ғой сақинамен тоқитын, соларды бітірдік. Енді 3 сақина тоқимыз да оралымыз артқа айналдырамыз. Міне енді мына жерге келеміз де, мынау біріншісі ғой, саналмай атты бұл. Біз сияқты 5 баған тоқуымыз керек. Міне бірінші баған, екінші баған, міне үшінші баған ғой. Үшінші баған, яғни ортасы. Үшінші бағанға келген кезде тоқтай тұрамыз да. Міне өзіміздің моншақтарымызды кіргізетін боламыз. Міне аламыз да, міне осылай кіргіземіз. Сосын қараңыздар, міне осылай кіргіземіз. Сосын 4-ші және 5-ші тоқимыз. Сосын келесіне былай саламыз.
Толық бизнес кетімен қосамыз. Енді міне аты. Біріншісі, екіншісі, үшіншісін тоқитын кезде, осылай үшіншісін тоқып аламыз. Үшіншісі. Мұншағымызды қосамыз, кіргіземіз көшіктің ішіне. Шырымызды ортасына кіргіземіз де. Осылай мұншақты ішіне кіргізетін боламыз. Сосын, мұна шетіне аламыз да. Үшіншісі, төртіншісі, және бесіншісін тоқимыз. Егер де өздеріңіздің қалаларыңыз болса ғана мұншақты қоссаңыз болады. Қараңыздар, мен басынан бастап неге сіздерге мұншақпен түсіндірген жоқпын, себебі мұншақпен азап қиындау болады. Өзі сіздер мына жерлерін түсініп алдыңыздар ғой, сол себепті енді мұншақпен түсіндіріп жатырмын. Енді мұншақпен өте әдемі, кішкене ерекше болып көрінеді ғой. Егер мұншақпен тоқимын десеңіздер, тоқымаймын десеңіздер болады. Енді келесі жылдың барын тап осындай алып тоқи бересіз, мен видеоның ұзақтығын толтырмай осылай деп көрсетіп жатырмын. Келесі жолы қазір мен барлығын тоқып болайын, соңына дейін тоқимыз, сосын келесі жолы көрсететін боламын. Міне қараңыздар, біздің орамалымыз одан да әдемі болған сияқты мұншақтарымызбен. Енді қараңыздар, мен міне жеті сақина тоқыдым білесіздер. Біз енді міне бір рун тастап кетеміз де, міне мына жерге тоқимыз ғой, осы жерге тоқимыз да. Енді үш сақина тоқимыз, бір екі үш, бір рун тастап кетеміз, еміне ортасын тастап кетеміз да. Қараңыздар, міне ортасын тастап кетеміз да, міне мына жерге тоқитын боламыз. Бір екі үш дейміз да. Қараңыздар, енді міне мына жерге тоқимыз. Жаңағы сияқты ғой, қараңыздар, бір екі үш, біреуін тастап кетеміз, мына жерге тоқимыз. Бір екі үш, мына жерге тоқимыз, біреуін тастап кетеміз да, міне мына жерге тоқимыз. Бір екі үш, біреуін тастап кетеміз, міне мына жерге тоқимыз. Бір екі үш, біреуін тастап кетеміз да, міне мына жерге тоқимыз ғой. Бір екі үш, мына жерге тоқимыз. Екі үш, бір екі үш, мына жақты тастап кетеміз да, міне мына жерге тоқимыз. Бір екі үш, енді міне қараңыз, ортасына келген кезде бір екі үш, үшіншісін тоқимыз. Енді бір екі үш, үшіншісі, міне мына жерге тоқимыз. Бір екі үш, мына жерге тоқимыз ғой. Так, манағыдай осы мұншақтың үстіне түспеу керек бұл жерде. Осылай жалғастыра бересіздер. Енді келесі мыналардың үстеріне үштен тоқисыздар. Орамалдың соңына дейін солай жалғастыра бересіздер. Достар, қараңыздар, менде міне орамалды мынандай болып шықты. Қараңыздар, біз басында міне мына жерде міне тек үшеуден тоқыдық қой, білесіздер ма? Бір екі үшеуден тоқыдық. Мына жерде уже мен деген кішкене өзгеше қылып көрейін дедім да, үшеу емес жетеуін тоқыдым мына жерде. Міне жетеуін тоқыдым, сосын одан да үлкейтіп көрейін деп мына жерге он бірін тоқыдым. Солай сіздер де үлкейтіп тоқсаңыздар болады. Мына жерде ешқандай ештеңе өзгерткен жоқпын мен. Мына жақта үшеуін тақ қылып тоқисыздар, көріп білесіздер ма? Міне сізге бүйтіп түсіндірейін. Міне мына жерде қараңыз, біріншісі міне, біріншісі мынау, мынау екіншісі, мынау үшіншісі еді басында тоқып көрсеткен кезде. Мынаны тоқыдым, сосын үстінен былай үшеуін тоқыдым, міне сосын столбикпен тоқыдым ғой.
енді мына жақта да мысалы мына үлкен қалыпты оқисыз ғой, ол жерде де тап сондай, міне мынаны тоқисыз, міне столбикпен біреуін тоқисыз, үш үштен үстінен бір өтесіз, столбикпен тоқисыз, үш үштен біреуін тоқисыз, столбикпен тоқисыз да, міне қараңыз, тап осылай жалғастыра бересіз. Кішкене өзгеше қылып істейін дедім. Сосын мынау әлі үтіктелмеген түрі, мен аны қазір үтіктеймін, теріс жағынан үтіктеймін, кішкене моншақ жоқ, кішкене аттатын алды жағы қой, моншақ арт жағынан тұрған жерінен үтіктеймін, араларын ашып мынандай қылып. Әлі үтіктеген жоқпын, жалпы мен сіздерге көрсетіп жатқаным үтіктегеннен кейінгісін тағы көрсететін боламын. Қараңыздар, енді міне менде деген примерно жіп, міне мынандай жіп қалды. Қараңыздар, үш жіптен тек осы қалды. Мен қазір қай жерде тоқтағанымды көрсетейін. Мен мына жерден тоқтадым. Қараңыздар, мына жерде мен уже 11 болды ғой, мына жерде менде 11-ін тоқыдым үлкен болсын деп. Мына жерде 11-ін, мына жерде 5-еуін или 7-еуін ба 9-ын ба сөйтіп тоқып үлкейтсем болады мысалы да. Мына жерде мысалы мен аяқта 3-еуін қылдым, мына жерде 5-еуін қылдым, мына жерде 7-еуін ба или 9-ын ба қылдым да. И мына жерде 11-ін істеп көрейінші деп, 11-ін істеп қараңыздар, бүйтіп қазір араларын созамыз мынаның, себебі қазір жіп неғылған соң созылмай тұр да. Үтіктегеннен кейін өтіп үттеймін, сол кезде үлкен болып шығады. Сосын міне шашақ жағы міне осындай болды, міне осындай. Енді қараңыздар, өте әдемі болып жатыр, қараңыздар, күшті болып. Енді міне мен осылай бітірдім ғой мына шет жағын. Осылай бітіргеннен кейін енді міне мынау маңдай жағы. Менде маңдай жағы дұрыс емес, көрдіңіз, маңдай жағы мынандай жел тұрса өте әдемі емес болып көрінеді. Сол себепті маңдай жағын біз қазір кларсетін боламыз. Қараңыздар, маңдай жағына келген кезде, ой, кешірім өтінем, шым оралып қалды ау деймін. Міне бүйтіп аламыз да, міне бүйтіп аламыз да осылай кішкентай столбиктермен, міне кішкентай бағандармен осылай істеп аламыз. Қараңыздар, осы жердің барлығына кішкентай бағандармен тоқып шығамыз соңына дейін. Что бір тегіс маңдай жағы әдемі болып тұрсын деп. Ал мен барлығын көрсетпей ақ қояйын, оңай нәрсе ғой. Осылай соңына дейін, міне маңдай жақтың соңына дейін шетінеден тоқып шығасыздар. Достар, міне мен тоқып болдым маңдай жағын. Қараңыздар, енді міне білмеймін, енді жібім жетпей қалатын сияқты, бірақ енді көреміз, қазір тоқып көрейін. Азғантай жіп қалды, мен кішкене көбірек қалдыруым керек еді жіпті. Міне енді 1-2-3-еу 4-еу 5-еуін қалдырамын, 5 сақина тоқимын, 5 сақина тоқимын да мынаны, міне мынадан мына біреуі екіншісіне осылай квадратиктер жасайтын боламыз. Мынадан қалдырамын да, міне біреуін қалдырып ортасына квадратиктер жасаймын. Осылай соңына дейін тоқисыздар квадратиктерді. Достар, міне мен үтіктедім, қатты арасын ашқан жоқ, негізі ашып тұрып істеу керек. Жоғары жағын манағы тоққаным бар ғой, менің жібім жетпей қалды, сосын үстін тоққан жоқпын. Егер сіздердің жіптеріңіз жетіп жатса, үстін тоқсаңыздар вообще әдемі болады. Мен шашақ қойғанды, шашақ қойған жоқпын, шет жағына мынандай ұзын сияқты алып, жаңағы шет деп үш тарында тұратын қылып істеймін.
істедім, 22 күн дайындап қойдым, 3-ші мен сіздерге міне үш жағына көрсететін боламын. Ең алдымен сізге шеп қажет. Сіздер моншақтарын өзіңіз қалаған моншақты сіздер, мен кішкентай моншақтарды қолданып жатырмын мен. Қазір мен ашып, примерно мен мына жерге қоямын мен. Кішкене үстіп алып аламыз да. Екі жіппен қосып ішіне кіргіземіз. Екі сақина жасаймыз да. Мына тұрайыз, қиып жүреміз. Сосын осындай Соломонов түйінін, Соломонов узорын жасайтын боламыз. Бірден бесеуін жасаймыз. Үшіншісі, төртіншісі және де бесіншісі. Міне осылай бесеуін жасадық. Содан кейін ішіне моншақтар кіргізетін боламыз. Жеті моншақ кіргізетін боламыз. Енді төртеу. Алтыншысы. Және бесіншісі. Үшіншісін тоқыдық. Енді қараңыз. Мына жерге солай кіргізетін боламыз да. 1, 2, 3, 4, 5 сақина тоқисыз да. Мына жерге тағы 7 моншақты кіргізетін боламыз. Енді мен жетеуін істегеннен кейін осы жерге сақина, ең соңғы сақинаға кіргізіп өстіп круг жасаймыз моншақтардан. Өстіп круг жасаған деген бір сақина жасаймыз да тағы бір екі сақина жасаймыз тағы. Сосын тағы да жетеуін кіргіземіз. Төртеу бесеу. Жетеу кіргізгеннен кейін соңғысына дөңгелек жасаймыз да біреуін жасаймыз да. Не басындағы бар ғой жасағанымыз, не осыған қосамыз. Осындай үш әдемі болып шығады, осындай жапырақ сияқты. Енді тағы бес Соломон түйінін, яғни Соломон узелін жасайтын боламыз. Соломонов узелі или Соломонов схемасын деп айта алайық. Үшеу, төртеу, бесеу. Содан кейін мына шетіне барамыз, осылай кіргіземіз. Мынаның арт жағынан, моншақтың арт жағынан барамыз да.
Түйеміз де. Менде жүрмін, азан деп алған жүрмін. Енді қайшымен қиямыз. Сүрмен мұнай жіпті арасына кіргіз жібереміз. Бәтті, енді қазы орамалды қандай болған көрсетін болған. Ал достар, міне орамал осындай болып шықты. Өте әдемі және ерекше. Сізге менің орамалым ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, менің парақшама жазылып, өздеріңізді пікірлеріңізді қалдырып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және жоғарыда көрсетілген менің инста парақшама жазылуды ұмытпаңыздар. Барлық сұрақтарды сол жаққа қойсаңыздар болады. Рахмет!